үшін қадыры жоғары оқу орында үлкен академияда отырмыз. Бұл Қазақтың, елдің, мемлекеттің рухын көтеруге себеп болатын, көк туын желбірететін, әнұранын ойнататын, қаншама жастарды тәрбиелеп жатқан үлкен оқу орны. Қазақ спорт және туризм академиясында елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың Ұлы даланың жеті қыры мақаласы аясында студенттермен кездесу өтті. Іс-шараның мақсаты жастарға ұлттық құндылықтарымызды насихаттап, тарихи рухани таным көкжиегін кеңейту. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, Асыл арна телеарнасының бас директоры Мұхамеджан Тазабек қастерлі құндылықтарымызды дәріптеп, жиналған көпке әсерлі ой салды. Мына ұлы даланың жеті қыры деген нәрсені кеше біз тәуелсіздік алған кезде айтса, оған ешкім сенбес еді. Ешкім оны керек те қылмас еді, ешкім оның мәнісіне де бармас еді. Қазір біздің көзіміз жетті. Мысалға, қаншалаған олимпиада чемпиондары саны миллиардтаған адамнан асатын елдерден шықпай, әсіресе жүректілікте, әсіресе білектілікте азғана қырылып жойылудан әрен қалған бір сабанның сарқыты сияқты болып отырған елден бұрқ-бұрқ шығуы, ол біздегі жүйенің мықтылығы ғана емес, ол біздегі тектің мықтылығы, қанның мықтылығы. Қан тек өзінің қасиетін сыртқа алып шықпай қоймайды екен. Мұғалімдер мен студенттердің рухани кездесуден алған өнегесі мол. Жиналғандар көкейіндегі түйткілді сауалдарына жауап алып, үлкен әсерге бөленді. Әрбір айтылған сөзді мұқият тыңдап, саналы ой түйді. Бұл шараға деген академияның басшыларының болсын, студенттерінің болсын қызығушылығы өте жоғары болды. Және де мен ойлаймын, біздің студенттер өздеріне үлкен рухани сабақ алды, және де рухани азық алды деп есептеймін. Бұндай кездесулердің әсіресе қазіргі заманда, жаһандық заманда, ғаламдық жаңағы үлкен ақпараттық шексіздік заманында бұндай біздің өзіміздің ішімізден шыққан ұлттық тұлғалардың жастарға рухани әңгіме айтуы, бұл қазіргі уақыттың қажеттілігі деп есептеймін. Көптен бері көкейде жүрген біз кімбіз деген сұраққа жауап алғандай болдық. Бұл мақаланың аясында жас ұрпақты тәрбиелеуге бағыт-бағдар беруге үлкен бір мүмкіндігін тигізеді деген ойдамын. Жүректен шыққан сөз жүрекке жетеді. Елбасымыздың тағылымы мол, ғибратқа толы мақаласын жастар арасында насихаттау маңызды шара. Ұлттық құндылықтарымызды дәріптеп, ел бірлігі мен руханият үшін қажырлы еңбек етіп жүрген ел ағаларына береке тілейміз. Қуаныш Сейітханов, Дидар Елеу, Асыл Арна.